Амансыңдарма, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Айжан Ашырхан. Экспо көрмесі кезінде қауіпсіздікті сақтауға атсалысып, бізді қызметмен көзге түскен құтқарушылар марапатталды. Халықаралық шара кезінде еліміздің өңірлерінен де 300-ден астам адам мен 36 техника қаланың қауіпсіздігін қорғауға жұмылдырылған. Олардың барлығы өздерінің тұрақты жұмыс орындарына оралды. Көрме кезінде ауқымды төтенше оқиға мүлдем тіркелген жоқ. Техникалық ақаудан болған ұсақ келеңсіздіктер уақытымен жойылып отырған. Біздің құтқарушылар күші кез келген уақытта көмек беруге дайын болып, күшейтілген режимде жұмыс істедік. Басқада құрылымдық күштермен бірлесе әрекет етуге де әзір болдық. Енді біз алдағы уақытта қысқы және көктемгі су тасу маусымына дайындық жүргіземіз. Өңір басшысы Түрк әлемі әдеби журналдарының редакторларымен кездесті. Қонақтар Түрксойдың Түркістандағы жылы аясында облысымызға арнайы келген. Түркістан қаласында Түрк әлемі әдеби журналдарының редакторларының 8-ші конгресі өткен. Оған 19 елден 30-ға жуық әдебиет және мәдениет қайраткерлері қатысты. Алқалы жиынға келген қонақтар түркі тілдес халықтардың ортақ тарихын интеграциялауға ықпалын тигізуді көздейді. Себебі шыққан тегі бір халықтар қашанда өзара байланысты нығайтуға мүдделі. Сондықтан кездесуге келгендер бауырластық байланысты дамыту үшін латын әліпбиінің тиімділігін атап өтті. Қуатты қалам иелері елбасының Түрксой түркі әлемінің ЮНЕСКО-сына айналуы тиіс деген пікірін де қолдайды. Бұл пайымның дұрыстығы жыл сайын сезіліп келеді. Ендігіде ортақ мақсат пен мүдде тоқайластырылған елдердің байланыстары арта түсетініне сенімдіміз, дейді әдебиет майталмандары. Біз кеште де бүгін де өте қуанышты болдық. Оның пек көп себептері бар. Өткен жыл университетімізге мыңға жуық Түркиядан тағы басқа мемлекеттерден зиялы адамдар, профессорлар, депутаттар келді. Бұл жыл білесіңіздер, Түркістан, Түркі әлемінің мәдениет астанасы болды. Бұл жыл ұмытымыз бар. Біз мыңға жуық зиялы адам, журналистер, жазушылар, профессорлар тағы да қонақтар келді. Экспо'дан қонақтар да бізге қазіргі уақытта да келіп жатыр. Күре жолдағы жүйткіген көліктер мен қоғамдағы тәртіпті күзететін жергілікті полиция қызметкерлеріне 143 қызметтік автокөлік берілді. Темір тұлпардың 20-сы Лада, 21-де 214 маркалы Нив автокөлігі болса, қалғаны Джак С5 маркалы шетел көлігі. Ресейлік темір тұлпар аудандағы полиция қызметкерлеріне берілсе, 63 иномарка қалалық, қалғаны облыстық құрамға қызмет етеді. Су жаңа көліктердің кілтін облыс әкімі Жансейіт Түймебаев салтанатты түрде полицейлерге табыс етті. Әкім бірді, полиция патлауғы Бұғарбаев, арнай автокөлік алуға келіп тұр. Құтты болсын. Қазақстан Республикасы қызмет етіп. Полицейлердің қолына енді ғана кілті деген Жак С5 автокөлігінің құны 5,5 миллион теңгеге жуықтайды. Ал Нива 3 миллион 106 мың теңге тұрады. Осы көліктерді сатып алу үшін облыстық қазынадан 2,5 миллиард теңге жұмсалған. Енді ішкі істер саласы қызметкерлерінің ісі ширап, қоғамдық тәртіпті нығайтудағы жетістігі зорайса, артылған сенімнің ақталғаны. Жергілікті полиция қызметі қоғамдағы тәртіпті орнатуда басты күшке айналды. Сіздерге қоғамдық тәртіпті қорғау, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қамтамасыз ету, қылмыспен күрес, оның алдын алу бойынша күрделі міндеттер жүктеліп отыр. Сіздерді қиын сәттерде қарапайым халықтың арқа сүйер сүйеніші әрі әділеттің жаршысы болады деп сенеміз. Бұл көліктер заманауи жабдықталған, дыбыс күшейткіш қондырғысы мен рациясы, GPS-і бар. Сол арқылы көліктің қай бағытта жүргені орталықпен бақыланады. Қазіргі таңда жергілікті полиция қызметіне тапсырған күрделі мәселелер көп. Оқиға орнына қылмыс пен құқық бұзушылыққа дер кезінде уақытысында бару үшін бұл қызметтік автокөліктердің әсері өте үлкен. Үлкен рахмет. Мұхтар Бұхарбаевтың осы салада еңбек еткеніне бірнеше жыл. Бұған дейін ескі көлікпен талай жолда қалған полицейлер жаңасына мініп, жұмыс сапасын жақсартатын болды деп отыр. Бізге Шымкент қаласы жол патрульдік полиция полкіне 60 арнай автокөлік беріліп отыр. Бұл енді бізге өте тиімділігі жақсы. Мынау жол патрульдік полиция полкі күндіз түні қызмет атқарамыз. Алдағы уақытта сенімдерді ақтап, азаматтардың құқықтары мен тәртібін сақтап, жол қауіпсіздігін сақтап қызмет атқаруға дайынбыз.
Статистикаға сүйенсек, жергілікті полиция құрылғалы өңірімізде жалпы құқық бұзушылық азайған, аса ауыр қылмыстар 4, ауыр қылмыс 15%-ға кеміген, ал көше мен қоғамдық орындардағы тәртіп бұзу 23%-ға төмендеген. 2,5 миллиард теңгеге жасалған қамқорлық бұл көрсеткішті бұдан да жақсарта түседі деген үміт бар. Мақсұт Жарылқасын, Дана Мырзағадыр, Руслан Тілеуберді, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат. Елбасы жолдауының 5-ші бағыты – жаңа еуразиялық логистикалық инфрақұрылымды дамыту. Бұл тармақ 9 жолдың торабында орналасқан теміржолшылар қаласы арыс азаматтарының айрықша назарына аударады. Қалада қазір елбасы жолдауының басым бағыттарын түсіндіру жұмысы белсенді жүргізілуде. Арнай қоғамдық кеңес жұмыс істейді. Мұнда сан саланың майталмандары мен сөзіне ел тоқтаған зиялылар топтасқан. Бұл құрам мемлекеттік мекеме, бизнес нысандарынан бөлек ауыл аймақтарда да жолдау жүктеген міндеттерді түсіндіріп, әр азаматтың нақты жауапкершілігін еске салуда. Кезекті жиында жергілікті билік өкілдері мен қоғамдық ұйым белсенділері өзара пікір алмасып атқарылған істер бойынша баяндама оқыды. Біздің жастарымыз аса ағымда кетіп қалмасын деді. Өйткені біз ұлттық кодымызды сақтауымыз керек. Негізі сол болу керек. Бізден де өз қазақтың қанына сіңген дәстүріміз, қасиетіміз бар ғой, қанымызға сіңген. Соны ұмытпау керек еді. Ал енді жаңарғанымыз жоқ, бұрынғының бәрін ескіріп алып тастап, озығын алу керек, тозығын тастау керек. Жалғастырамыз. Түркістанда көпқабатты тұрғын үйлерді жаңғырту жұмыстары қарқын алған. Ескі үйлердің аулаларын абаттандырып, балалар алаңшаларын салу ісі де жүйелі жүзеге асуда. Соның айғағы Сауран мөлтек ауданындағы көпқабатты тұрғын үй ауласында спорт алаңшасы пайдалануға берілді. Жергілікті халық қуанышына тілшіміз ортақтасып қайтты. Сауран мөлтек ауданында 20 шақты көп қабатты үй бар. Уақыты келе тозған ғимараттар бүгінде толығымен жаңғырудан өтті. Сабақ дейіне сәтімен енді міне балалар алаңшаларымен қатар спорт нысандары да пайдалануға беріліп отыр. Сейфуллин мектебі, Ататүрік мектебіне 1600-ден астам баланың бәрі осы миграйоннан барады. Сәкен Сейфуллинге 600-ден астам бала осы миграйоннан барады, екінші миграйоннан. Сол тазалығын сақтасаңыздар. Егер тазалығын сақтасақ, өзімізге жақсы. Сондан алда уақытта осыны бәрін бірге атсалысып, жатқан қарасақ. Одан кейін, мінекі мынандай бейберекет салынған үйлердің бәрін мен қазір мысалы жасырмай, сотқа беріп жатырмын бұзу мәселесін. Өйткені бұзуымыз керек оның бәрін. Қала сияқты болу керек. Сондан да осында сіздер қолдау көрсетсеңіздер. Алаңшалардың құрылысы айналасы 3 айда бітті. Жергілікті тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі сапаға аса ден қойғанын айтады. Сол үшін де құрылысқа отандық өнімдер пайдаланылған. Балалар алаңшасы, сосын спорт алаңшасы, және футбол, баскетбол, универсальный спорт площадкасы. Соны жасап шықтық. Қала әкімшілігінің күнделікті қадағалауымен, тапсырмалы қадағалауымен 3D ограждение, воркаут комплекс дейді, уличный тренажер, сосын жарықтандыру, бәрін осы қазіргі заман талабына сай бөлшектерін әкеп орнаттық осында. Бір аулада балалар алаңшасынан бөлек волейбол және футбол ойнайтын секторларда қарастырылған. Жергілікті билік тұрғындардың өтініштерін негізге ала отырып, дәл осындай нысандарды басқа да тұрғын үй аулаларында құруды жоспарлап отыр. Тағы да осындай қай жерге керек екенін анықтаңыз. Керек болатын болса, тағы да осындай бір енді көп жерде айтпайын, екі жерге салып берейік. Тағы да. Сондықтан бірақ соны өзіміз күте білуіміз керек, ұстай білуіміз керек, өзіміздің дүниемізде қарауымыз керек. Ал ендігі жылы, мына жерлердің бәрін қырып алып, жайтқан топырақ төсеп, көгалдандыруымыз керек. Сонда барып, қалаға ұқсайтын болады. Түркістан тек рухани жағынан ғана емес, әлеуметтік тұрғыда да жаңғыру үстінде. Оның негізі орталық көшелердің жөндеуден өтіп, жарықтандыру ісінің қарқын алуында мемлекет көрсеткен көмекке жергілікті тұрғындардың алғысы шексіз. Түркістан қаласынан Перизат Биназарқызы, Нуридин Искаков, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат. Ш
Шымкентте 3 жасар баланы тоғырып, нәрестенің оң қолын 4-ші дәрежелі күйік шалды. Оқиға осыдан бірер күн бұрын Ордабасы алаңындағы Жирана монументінің маңында болған. Жанат есімді келіншек ұлы екеуі Шалғайдағы ауылдан шырай артқан Шымкентті көруге келген. Қаланың қақ ортасындағы саябақтан жанға сай іздеп келіп, ұлынан айырылып қала жаздады. Бүлдіршін оқиға болған күні тым ауыр жағдайда облыстық балалар ауруханасының жансақтау бөліміне келіп түскен. Дәрігерлердің айтуынша қазір Ринаттың жағдайы бір қалыпты, бірақ күйік шалған қолын бүтін алып қалу екі талай. Тоққа түскен бүлдіршін қатты шошынып та қалған, сондықтан дәрігерлер кішкентай Ринаттың әлі біраз жататынын айтады. Ол бала 7-ші 42 күн келіп түсті, түнгі сағат 23:10 өз бетімен келген. Келген кезде жағдайы ауыр. Бірден реанимация бөліміне жатқызылды. Электрожарақат 2-ші, 3-ші, 4-ші дәрежесі. Оң қолымен күйіп жатыр. Қазір жағдай бір қалыпты. Емін алуды. Керек тиісті протокол бойынша барлық емдерін алуды. Ауыл тіршілігінен бір сәтке сергіп, қалаға қыдырып келген Жанаттың жанайқайы жүрек ауыртады. Бір сағаттық сейіл бірнеше күндік сергелденге салып отыр. Оқиғаны тарқатып айтсақ. Неге ояқты жаппайды? Неге ой жерге қадағаламайды? Көпшілік мысалы бұл үлкен қала дейді бұны. Балдар ойнайды деп саябақ ашып қойған мысалы. Сол жерге мен бала шағамды мысалы ойнатамыз деп әкелеміз, демаламыз деп әкелеміз мысалы. А болып жатқан нәрсе мынау. Демалу емес, мен шок состояниядам. Қазір де баламды ойнату емес, өлімге әкелген сияқты болып кеттім мен де баламды ана жерге. Иә, бұл қаланың қақ ортасындағы көркі көз тартар тәуелсіздік саябағы. 3 жастағы балақайдың ойнап жүріп от басқан жер осы. Мына жерде немерем шалын құлап қалды мына жер лестницадан. Сөйтті да қолын тұрайын деп мына доққа қолын сұғып алды. Біз тәуелсіздікке не үшін келеміз? Бала шағамызды ойнату үшін келеміз. Мына жерге бала шағаны доққа түсін емес, ажал құшын емес, біз ойнатуға келеміз. Не деген сұмдық, мынаның бәрі қаяқта жүр, әкімшілік қаяқта жүр, мына жердің несі қайда? Не осыған қарамайды жауапкершілікке. Сол жауапкершілік қаяқта? Сол үшін мен осы жердің ашып тастап кеткен адамды жауапқа тартуын неғыламын, ұсынамын. Бір қызығы монументтің төрт бұрышына қойылған жарықшамдардың сымдары міне осылай түгелдей ашық жатыр. Тым болмаса электр желілерінің өткенін ескертетін белгіде жоқ. Тек біздің түсірілімнен кейін ғана қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің мамандары ашық жатқан электр сымдарын жамап жасқап қойған сыпты. Ақсақ қой түстен кейін маңырайдының кебі. Ашық болу себебі оны анау кейбір кезде бір жөндеу керек болатын кезде осылай ашып қалып оңғын жөндеуге. Енді анау суретте көрсетілген сымдардың тексерді ешқандай несі жоқ. Оны енді арнайы біреу қол сұғып оны не істемейтін болса, конечно, мен енді білемін кішкентай бала, түсінемін, ата ана прекрасно түсінемін. Кішкентай бала скорее всего қол сұққан шығар, оны ешкім көрген жоқ. И соның ішінен бір замыкание, бір кішкентай бір фаза ұрған шығарына енді. Бізден де кінәлі бар, бірақ оны ата-аналар естісе, кішкентай бала қарау керек. Бірдің кесірі мыңға. Бұл оқиғада дәл осылай айтуға болады. Қолы іріген бала, етегі жасқа толған ана. Ауруханаға жүгірген туған туыс адам жанына араша түскен дәрігер. Барлығы да жауапты маманның жауапсыз іс-әрекетінен жапа шегіп отыр. Енді зардап шеккен бүлдіршіннің ата-анасы қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімін сотқа береміз деп отыр. Мекеменің мәселесін енді құзырлы органдар тексеретін болады. Гүлсім Атқалымырзақызы, Руслан Тілеуберді, оңтүстік ақпарат. Зиялы қауым біріксе, қараша қосақтасады. Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы достық қарым-қатынас жаңаша жаңғырып отыр. Бұл жолы екі елдің жазушылары мен ақындары бас қосты. Пушкин атындағы облыстық Әмбебап ғылыми кітапханасында әдебиет достық көпірі атты шығармашылық кеші ұйымдастырылды. Абайдың өлеңдері, Науаидың шумақтары қазақ-өзбек халқына жат емес, түбі бір бауырлас елдер арасында сан ғасырлық әдеби байланыс жатыр. Мәдениет саласындағы зиялы қауымның бас біріктіруі қос ел ынтымақтастығын нығайта түседі дейді ұйымдастырушылар. Зиялылар бірлігі ел бірлігі деп, зиялылар бір болатын болса, ел де бір болады. Бұл жерде мархабат байғұт ағаларымыз, тағы
нарағаларымыз болып, ханым Бесехан айыптар, осы әдебиетті біз келешекте жалғастырып, жазушы ақындарын бір-біріне болған құрметін, зиялылар тағы да жоғары көтеру алдымыздағы мақсат. Бұл жолғы бас қосуда Өзбекстан жағы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Сәбит Досановтың «Қасқыр ұлыған түн» атты романының өзбек тілінде шыққан кітабын ала келіпті. Сонымен қатар Өзбекстан жазушылар одағы жанындағы кеңестің хатшысы Мехмон Ислам Құлыптың «Адам бұл өмірге қайран қалу үшін келген» атты кітабының тұсаукесері болды. Бұл жерде әңгімелері Олжас Сүлейменов хақында әңгімелерді үлкен мұны шығардық, соны алып келдік. Ол қазақшасы әнекей Алматыда шыққан осы романы. Біз енді Абай, Мұхтар Әуезов, бүтін Мұрат Саин, барлық қазақтың көрнекті жазушылары, біздің өзбек халқында көрнекті жазушылары, сүйікті жазушылары, солардың шығармалары. Басқосудың басты мақсаты қос мемлекет арасындағы татулықты нығайта түсу, достық, бауырмашылдық қасиеттерді өскелең ұрпаққа үлгіту. Алдағы уақытта өңіріміздегі зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен Өзбекстанда әдеби кеш ұйымдастыру жоспарланды. Кенжехан Дүйсенбин, Нұрғожа Мамилов, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат. Мемлекеттік органдардың имиджін көтеру, оңтүстіктің басты брендтерін насихаттау. Медиакратия қоғамдық бірлестігі Түркістан, Кентау, Шымкент қалаларында осы тақырыптарды көтеріп бірқатар семинар форум өткізді. Оған елімізге танымал журналистер мен блогерлер, қоғам белсенділері қатысты. Медиакратия кәсіби журналистердің басы біріккен қоғамдық бірлестік. Билікпен Бұқара арасында алтын көпір болуды көздеген ұйым еліміздің рухани ордасы Түркістанда жергілікті журналистика факультетінің жастарымен кездесті. Соңғы жылдары журналистиканың сипаты өзгеріп, интернеттің кең қолданысқа енуімен бірге туындаған түйткілдерді ортаға салды. Мамандар мемлекеттік қызмет мәртебесін көтеруде, әлеуметтік желінің маңызын екшіп, ресми сайттардың басым бөлігінде мәліметтердің жиі жаңартылмайтынын сынғалды. Ал ол деректер аудан қалалардың тыныс тіршілігін хабардар етіп, халықтың қажеттілігін өтейтін ашық алаң еді. Қалай ақпаратты дұрыстап таратуымыз керек? Ол қалай азаматтар оқыған кезде түсінікті болады? Сөйлемдер неден құралуы керек? Қандай ақпаратты беруіміз керек? Мемлекет қызметшілердің көбіне заңгерлік тұрғыда немесе басқа да ақпаратты жеткізу бойынша бір жаңағы жетпейді. Сол үшін де үнемі және орынды осындай сындар айтылып отырса құпталатын еді. Барлық мемлекет органдары менің ойымша бұны семинар облыстық ішкі саясат басқармасының әлеуметтік тапсырмасымен ұйымдастырылды. Онда ресми ақпаратты жариялаудың тәсілдері ғана емес, мемлекеттік сайттардың тартымдылығын арттырып, қолданушылар санын көбейтудің жолдары да талқыланды. Бір адам сайтқа кірген кезде адамның назары 15 секунд қана. Сіз 15 секунд ішінде адамның назарын аударылмасаңыз, ол сайтыңыз тергеп кетеді. Әлеуметтік желіде бір хабарды оқыған кезде 8 секундта ғана сіздің жаңалықтарыңызға қарайды. Қазіргі таңда әлемнің барлық мемлекеті елдік брендті қалыптастыруға айрықша мән беріп отыр. Өйткені ол елдің танымалдығын арттырады. Бұл үрдіс жекелеген өңірлер мен қалаларға да тән құбылыс болуы тиіс. Оңтүстіктің басты брендтерін насихаттауға арналған форумның маңыздылығы терең. Оңтүстік Қазақстан дейтін біздің еліміздегі шын айтқанда өңірлерді аймақтардың ішіндегі ең іргелі қазақтығымыздың, ұлттығымыздың, дәстүріміздің, салтымыздың ең бір қаймағы қалың өлке. Көп жағдайда әртүрлі шешім қабылдарда, саяси шешімдерге қатысты дүниелерде оңтүстік өңірдің, оңтүстік халқына біз арқа сүйейміз. Ақпарат құралдарында негізінен айтылатын әртүрлі жаңалықтар осы оңтүстік өңіріне тікелей байланысты. Оңтүстіктің даңқын шығарған төл брендтер аз емес. Әйткенмен оларды заманауи технологияларды қолдана отырып насихаттай білу тиімді. Өңірдің оң имиджін қалыптастыру туристерді ғана емес, инвестицияны да молынан тартуға жол ашпақ. Оңтүстіктің әрбір жері тұнып тұрған тарих. Бренд дегеніміз тек туризмді насихаттауымыз, бизнес дамыса да ол да бренд. Мәдениет дамыса ол да бренд. Білімді дамыса ол да бренд болып шығады. Шығыстың мәдениеті бүгінгі қазақтың қаймағы болған, Шымкенттің, оңтүстіктің азаматтарының мәдениетті болғаны, сауатты болғаны, саналы болғаны,
және барлық дүниеден хабардар болғаны, барлық дүниеден дүниеде бірінші жүргені. Бизнесте болсын, оқуда болсын, басқада болсын. Соны сіздермен біздер мен студенттер көріп отыр ғой, сіздер ары қарай алып кетеді. Сондықтан бүгінгі брендті сіздерден бастау керек. Оқыңыздар, мәдениетті болыңыздар. Оңтүстік брендін қолдау, өңір абыройын асыру әр азамат үшін жауапты іс. Республикалық бірқатар бұқаралық ақпарат құралдарының басшылары, депутаттар мен қоғам белсенділері алқалы жиында осыны тереңекші. Түркістан Кентау Шымкенттен Гүлсанат Қалмырзағызы, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат. Тағылымды істен танбаған түлкі бастықтар тарлан тұлғаларын ардақтауда да белсенді. Ел президентінің рухани жаңғыру бағдарламасында атап көрсеткеніндей, Қазақстанның әрбір жетістігінің артында алуан түрлі тағдырлар тұр. Тәуелсіздікті жақындатып, ұлт болашағы үшін аянып қалмаған ел анасы Хадиша Бақтыбаеваның да еңбегі ерен, өмірі өнеге. Балалық шағы сұрапыл соғыспен тұспа-тұс келген ана еңбекке ерте араласты. Қара жұмыстан қажыған емес, тылда сауыншы болды. Еркегі жаумен жағаласып жүрген елдің аузына қа тигізді. Еселі еңбек еткен батыр ананың бұл әрекеті жастарға үлгі өнеге. Белгілі жазушы Мархабат Байғұт бастаған ел ағалары еңбегі ердің ісіне баланған ақ жаулықтының сырсандығын ақтарды. Қыстай ұйықтамаса, қозыны аңғып қойдағылып, соның баласын алып, бағып, қағып көктемде өткізетіміз. Мартта бұрын, мартта өткізетіміз. Оны үлкен басқа адамдар бағады. Біз қайтадан өзіміздің парнегіміз бар ма, егетін егісіміз бар ма, шағатын арымыз бар ма, сойға кететіміз. Сондай болдық, орыстың қыздары, қазақтың қыздары деп, шашымызды жуып, шомылдырып, мошаға түсіріп, шуындырып, қазақ деген осындай болады, осындай болады дедік. Облыстық ерлік мұражайының ұйымдастыруымен өткен кеш әнмен күйге көмкерілді. Отау зорақ тілді ақындар жағы Абзал анаға арнап жырдан шашу шашты. Ананы құрметтеген Абзал шығар, бұлда болса елбасыны қоштағаны. Қолда барда алтынның қадырын біл айтпесе бәрі-бәрі кеш болады. Кемер бастау ауылының әрбір таңы, ананы ардақтаудан басталады. Ел жұрт ұлтымыздың алтын қорына енетін тұлғаларды білуге тиіс. Бұл елбасы сөзі. Ұлттық кодын сақтай отырып, қоғамдық сананы жаңғыртуға жол салған ел шараясында тағылымды ой түйді. Тайлы тұяғымен жиналып, Хадиша Бақтыбаеваның өткеннен түйгенін тыңдап, ерлігін ескерді. Төсбелгімен марапаттап, құрмет көрсетті. Түлкібас ауданынан Гүлсанат Қалмырзағызы, Арайлым Байзақова, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат. Шымкент полицейлері марихуана сатумен айналысты деген күдікпен бар даяшысын тұтқанға алды. 23 жастағы азаматтың қалтасынан сіріңке қорабына салынған салмағы 3 грамнан асатын есірткі заты табылған. Криминалистикалық сот сараптамасы есірткі затының шын мәнінде марихуана екенін растады. Күдікті қамауға алынып, үстінен Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297-ші бабы есірткі психотроптық заттарды заңсыз дайындау, қайта өңдеу, емдену, сақтау, тасымалдау, жөнелту және өткізу бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Айта кету керек, соңғы 8 айдың өзінде құқық қорғаушылар осыған ұқсас 253 қылмыстық істің бетін ашқан. Заңсыз айналымда жүрген 4,5 тонна есірткі заттарын тәркілеген. Оның 7,5 келісі героин, 135 адам есірткі саудасына қатысы бар деп танылып, жауапқа тартылған. Осы уақытта облыстық ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлері Шымкент қаласының студенттері мен оқушыларына есірткі заттарының зияны туралы айтып берді. Психотроптық өнімдерді сақтау мен тарату әрекеттері заңмен қалай жазаланады, соны түсіндірді. Мысал ретінде арнайы бейнероликтер көрсетіліп, Наркопоз және Есірткісіз болашақ журналдары таратылды. Денсаулығымыз өз қолымызда деген ұранмен өткен акцияға облыс әкімі Жансейіт Түймебаев арнайы келіп қатысты. Салтанатты маршқа қатысушыларды салауатты өмір салтын ұстануға үндеді. Полицейлерге акцияны ұйымдастыруда облыстық әкімдік пен білім, денсаулық сақтау, спорт және ішкі саясат басқармалары да қолғабыс жасады. 1,5 мыңнан астам жас осылайша Қонаев көшесінен Әл-Фараби даңғылына дейін жаяу жүріп өтті. Ал медициналық оқу орындарының студенттері флешмоб билет. Акция өңір өнерпаздарының думанды ән кешімен аяқталды. Айжан Ашырхан, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.
Кезек спорт жаңалықтарында US Open қорытындысы бойынша әйелдер теннис қауымдастығы өкілдерінің жаңартылған рейтингісі жарияланды. Ал Филиппин елінің Кесан Сити қаласында 5-мен 12-ші қыркүйек аралығында пауэрлифтингтен Азия чемпионаты болып өтті. Әйелдер теннис қауымдастығы өкілдерінің жаңартылған рейтингісі жарияланды. Жеке дәреже бойынша бірінші орынға испан теннисшісі Гарбинья Мугуруса шықты. Одан кейін румын спортшысы Симона Халеп және украина теннисшісі Елена Свитолина тұр. Қазақстанның бірінші ракеткасы Юлия Путинцева екі орын өткізіп алып, жолақта 52-ші болып тұрақта. Ал Зарина Диас 9 жолаққа көтеріліп, рейтингтің алғашқы жүздігін тұяқтады. Ярослава Шведова 44 орынға төмендеп, 126-шы орынға табан тіреді. Ол жұптық дәрежеде 23-шы орынға көтерілді. Филиппин елінің Кэсон Сити қаласында өткен Азия чемпионатында жерлестеріміз топ жарды. Жарыстың екінші күнінде Кузнецова Зоя 84 келі салмақ дәрежесінде штангыны жатып сығымдаудан алтыннан алқа тақса. Сыдықов Руслан мен Тураханов Давранбек 3-ші орын алды. Азия чемпионатының соңғы күнінде Дмитрий Ли классик әдісімен 1-ші орынға ие болды. Спортшылар облысымыздағы кешенді жоғары спорт шеберлер мектебінің төл шәкірттері. Мектеп басшысы Балғыбай Елшиев, ал жаттықтырушылары Рашидов Сергей және Садықов Қаһарман. Нұрсұлтан Абдрашит, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат. Арна тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтармен қайта жүздескенше аман сау болыңыздар. Болашағымыз бірлікте. Назарларыңызда бейсенбі 42-тің 14-ші жұлдызына болжаған ауарай мәліметі. Облыс аумағында күн ашық, сынап бағанасы күндіз 28 градусқа дейін көтеріледі. Түнде 18 градус жылы болады. Шымкентте де күн райы ашық, күндіз 25, түнде 19 градус нөлден жоғары. Ауарай болжамының демеушісі Қазбелтехника сауда үйі. Газбел техника саудайы. Ауыл шаруашылығына қажетті озық үлгідегі техникаларын ұсынады. Мерседес, Маз бренді ұсынған газбен жүретін автобустардың алуан түрі. Мүмкіндігі шектеулі жандарды тасымалдауға даңғайлы. Жүк тасымалына арналған Маз техникасы, самосвалдар мен крандар, Амкадор экскаваторлары мен бульдозерлер, МТЗ тракторларын кепілдігімен ұсынады. Газбел техника саудайынан Беларусия, Россия елдерінің техникаларын лизингпен несие арқылы алуыңызға болады.